Абай Құнанбайұлы. Ауру жүрек ақырын соғады жай. Ауру жүрек ақырын соғады жай. Шаршап қалған кеудемде тулай алмай. Кейде ыстық қан басып кетеді оны, дөңбекшіген түндерде тұншыға алмай. Қараңғы, саңырау қайғы ойды жеңген, еркелік пен достықты ауру көрген. Ақылы жоқ, ары жоқ шуылдақты күнде көріп тұл бойы жеркенген. Тірілтіп, өткен күнді тағы шөлдеп, осы күнді күнде емес қарғап міндеп, кейде тілеп бақпенен тағы тыныштық, кейде қайғы азапты тағы дойлап. Кейде ойлайды жылауға қайғы зарын, тынышсыз күнді ойлаған дерттің бәрін. Кейде онысын жасыра жұрттан ұрлап кетірер деп мазақтап беттің арын. Ауру жүрек ақырын соғады жай, өз дертін тығып ішке білдіре алмай. Кейде ыстық тағы да қан басады, кейде бір сәт тұншығар, үн шығармай.